Ал Украинада жанар жағармайдың бағасы бүгінде орташа есеппен алғанда 2 гривнаға, яғни шамамен 28 теңгеге дейін төмендеді. Соңғы бір айдың көрсеткіші бойынша жанармай бекеттеріндегі бензин бағасы 10%-ға дейін түскен. Отын бағалары әлі де арзандайды деп болжайды мұнай нарығының мамандары. Неліктен? Оның себебін Украинадағы тілшіміз Аида Қыдырбай хабарлайды. Украинаға мұнай және мұнай өнімдерінің 80% шет елден тасымалданады. Сондықтан әлемдегі отын бағаларының өзгерісі мемлекетке айрықша сезіледі. Қазір әлемде мұнай арзандаған. Сондықтан Украинаның отын операторлары соңғы 4 апта бойы бензин құнын 50 тиыннан 2 гривнаға дейін төмендетті. Если говорить о более глобальных факторах, то Украинадағы бензин бағасының төмендеуіне жаһандық факторларды әсер етті. Айталық, әлемдегі мұнай бағасының бір баррелі 25%-ға дейін арзандап, $64 болды. Бұл Иранның мұнай экспортын арттыруы және ОПЕК-ке мүше елдердің ұстанымына байланысты. Иранға қатысты санкция алдында мұнай бағасы арзандады. Украинаның мұнай нарығы доллар бағасына да тәуелді. Жыл басында елдегі отын бағасы шарықтап, бұрын-соңды болмаған тарихи көрсеткішке жеткен. Сондықтан бензин бағасының бүгінгі төмендеуі әділетті дейді сарапшылар. Мы увидели, что цены снизились всего лишь на бензин бағасы әлі де 1,5 гривнаға төмендейді деп отырмыз. Бұл жүргізушілер үшін жақсы жаңалық әрине. Жанармай бекеттеріндегі кезекті көріп тұрсыз. Мұнай өнімдерінің сатылымдары да жақсарды. Бензиннен бөлек газ және дизель отын бағалары да арзандауы тиіс. Алайда халықтың пікірі сан алуан. Бірі бағаның төмендегеніне қуанады, бірі бағаның арзандағаны сезілмейді деген кейіп танытады. Өте жағымды жаңалық. Баға сәлде болса арзандаған. Бензин бағасы үнемі шарықтайды, төмендегенін көргенін жоқ. Вроде бы немножко снизилось. Қазір көлікпен жүру қымбат, алайда бағаның аз да болса арзандағанын байқадым. Осы қалпында сақталып қалса жаман емес. Украина отын нарығының сарапшылары бензин бағалары ғана емес, дизель отыны мен сұйытылған газдың да құны 7-10%-ға дейін төмендейді деп болжайды. Аида Қыдырбай, Михаил Мещенко, Хабар 24, Украинадан.